Астанада Анадолы көшесі ашылды. Түркия Республикасы құрылғанына биыл 100 жыл. Осы орайда мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен Елорда төрінен көшенің атауы беріліп, ерекше тарту жасалды. Ұзындығы 1 шақырымға жуық көше Экспо аумағында орналасқан. Ақмешіт көшесіндегі бейбітшілік және келісім саяжолынан бастау алып, Қабанбай Батыр даңғылына дейін жалғасады. Елорда төріндегі көшелердің біріне Анадолы атауы берілді. Салтанатты шараға Түркия Республикасы елшілігінің қызметкерлері, Астана әкімдігінің басшылары, зиялы қауым өкілдері және жергілікті тұрғындар қатысты. Бұрын бұл көшенің аты болмаған, Анадолы деп атап отырмыз. Мұстафа Шоқай айтқан екен, әрбір түркі мемлекетінің екі отаны бар, біреуі өзінің туған жері болса, екіншісі Анадолы жері деп. Яғни Осман империясының түркі мемлекетінің құрылған, өмір сүрген жері бұрыннан тарихи тұрғыдан Анадолы деп аталады. Бұның барлығы екі мемлекет арасындағы өзара құрмет, өзара сыйластық мақсатында, бауырластықты нығайту мақсатында жасалып жатқан дүние. Анкарада да Қазақстан көшесі бар. Сонымен қатар Түркияда ұлы ойшыл Абай Құнанбайұлы мен ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы сияқты Қазақтың біртуар ұлдарының құрметіне ашылған көше, саябақ және ескерткіштер көп. Мұның барлығы екі ел арасындағы бірліктің айқын белгісі дейді жиналғандар. İsimleri caddelere verildi. En son ben de bahsettim konuşmamda. Бұл шараның маңызы ерекше. Кеше ғана осы Елордадағы Ататүрік атындағы саябақта түрк әлемінің қалыптасуына еңбек сіңірген тарихи тұлға Юнус Эмренің де ескерткіші ашылды. Бұның барлығы екі елдің тарихы және мәдениеті ортақ екенін білдіреді. Қазақстан мен Түркия елдері тек мәдени не рухани салада ғана емес, экономика, инвестиция және саудада да тығыз байланыс орнатып, ынтымақтастықты арттырып жатыр. Қазір қос тарап бірлескен 40 жобаны жүзеге асыруда. Аслан Қаженов, Жандос Битабаров, Хабар 24.